Сәлеметсіздер ме оқушылар және де ата-аналар, сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда математика 6-шы сынып Атамұра баспасы нөмір 6-шы есеп, яғни натурал сандардың бөлінгіштігі тақырыбындағы 5-ші сыныпты қайталау тақырыбындағы 6-шы есеп. Видеоны бастамас бұрын лайк басып, комментарий қалдыр, достарыңызбен осы видеомен бөлісіңіздер. Бір ғана есеп емес, барлық есептерін шығару жолдары керек болатын болса, менің арнайы платформама өтіңіздер. Ол жақта барлық есептерін шығару жолдары түсіндіру видеолары бар. Сонымен бастайық. Нөмір 6-шы тапсырма. Жұлдызшаның орнына тиісті цифрді қойып, 9-ға есеп сандарды жазыңыздар. Яғни 9-ға бөліну керек. Иә? Қараңыздар. Ең алғашқы жұлдызша 67. Осы алғашқы цифрді қоюымыз керек. Ол қандай цифрді қойсақ болады? 9-ға бөлінетіндей. Біз барлық цифрлардың қосындысы 18-ге тең болатындай санды жазуымыз керек. Яғни 6-ға 7-ні қосамыздағына бізде болады 13, енді 13-ке нешені қоссақ 18 болады, 5-ті қоссақ 18 болады, яғни оның орнына 5-ті қоямыз деген сөз. 567 деген сан 9-ға бөлінеді. Келесі 2, жұлдызша 9, 200, пәленше 9 деген секілді. Біз 2-ге 9-ды қосамыз, 11 болады, енді 11-ге нешені қоссақ 18 болады, 7-ні қоссақ 18 болады, сондықтан оның орнына 7-ні қоямыз. Түсінік ме, балалар? Жұлдызшаның орнына 3 цифрді қосқан кезде 18 саны шығатындай санды табамыз. Сонда біздің санымыз 9-ға бөлінеді. Келесі мысалы 8, 7 жұлдызша. 8-і 7-ні қосамыз. Болады бізде 15. И 15-ге нешені қоссақ 18 болады? 3-ті қоссақ 18 болады. Сондықтан орнына 3 қоямыз. Болды, осылай орындалады. 9 жұлдызша 6. 9-ға 6-ны қосатын болса 15. 15-ге 3-ті қоссақ бізде 18 болады. Демек, сол орнына қоятын санымыз 3. Келесі бізде 4 алды жұлдызша. Осы жұлдызшаның орнына қандай санын қоямыз? Комментарияға жаза кетіңіздер. Енді екіншісі, 3-ке еселік сандардың ең кішісін жазыңыздар дейді. Ең кішісін жазуымыз керек. Мысалы, 1 жұлдызша 0. Иә? Бұл жерде біз 1-ге 0-ді қоссақ 2 болады. Бізде сандардың қосындысы 3-ке тең болса болды. Яғни бізде 120. Түсіндіңіздер ма? 1, 0, 2-ні қосамыз 3 болады. Цифрлардың қосындысы, балалар, 3-ке немесе 6, 9-ға тең болуы тиіс. Келесі екінші, 2 жұлдызша 1. 2-ге 1-ді қоссақ 3, яғни 3-тің өзі жетеді бізге, и 0-ді қоя саламыз. 201 бізде 3-ке бөлінеді. Келесі 3, 5 жұлдызша. 3-ке 5-ді қоссақ 8. Келесі 8-ден кейін 3-ке бөлінетін 9 деген сан бар ғой. 9 болып тең болу үшін біз 1-ді қоя саламыз. Сонда 3, 5, 1. 351 саны. 351 саны бізде 3-ке бөлінеді. 213 деп беледі келесі, өйткені жұлдызша 13, 3-ке 1-ді қосса 4, келесі 6 деген саны шығу үшін біз 2-ні қосамыз. 213 болады. 4 жұлдызша 5. 4-ке 5-ті қоссақ бізде 9 болады. 9-дың өзі негізінде жаңағы 3-ке бөлінеді, сондықтан бұл жерде 405 деп жазсаңыздар да болады. Мен 435 деп жазыппын. Бұл да дұрыс жауап. Негізі ең кішісін жазыңыздар деген екен, 405 деп жазғанымыз дұрыс болады. Енді сіздер өздеріңіз 83 жұлдызша, яғни 830 пәленше деген санды табыңыздар, комментарияға жауабын жаза кетіңіздер. Видео түсінікті болды деп ойлаймын, менің Instagram парақшама жазылды, ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.